Қазақтың ұлы даласында соңғы 3000 жыл аясында бәлкім одан да ұзақ уақыт бойы біздің бабаларымыз өмір кешті. Олар өздерінің өмір баянын тұлпарлардың тұяғымен жазды. Әсіресе 18-ші ғасырдың адам айтқысыз ауыр жылы халықтың қайғы қасіретіне айналды. Бір ғана жоңғар шапқыншылығына қарсы тұрған қанды қырғын 4-5 ұрпақтың өміріне созылды. Найза мен қылышты, садақ пен айбалтаны қару еткен қазақ сарбаздары не өлім, не өмір деп айқасқа түсті. Түйенің қомында, аттың жалында жан сақтаған халық елге тұтқа болар ақыл көй даналарында сарыла күткенде. Жылы ежелгі Шу өзенінің бойында Жайсаң жайлауында ел арасында аса беделді болған кісінің шаңырағында көптен күткен нәресте дүниеге келіп, оған азан шақырып төле деп ат қойды. Сүйінші келін босанды. Елдікте сүйінші келін босанды. Әлібек қайнымыз осы көптен бері осындай бір перзентке зар болып жүреді, ол перзентке міне Құдай тілегін берді. Сымындай Рахман Рахим, ауылымның таңы болсын. Маңдайымның бағы болсын. Аумин. Төле би жарық дүниеге қазақ өміріндегі ең ауыр да қасіретті кезеңде келген еді. Бұл кездері қыр үстін қаһармен тітіренткен құдіретті қандықтар өзара іштей алауыздықтан, тақ пен тәж үшін тайталастан титықтап, байтақ жеріне көз алартқан дұшпандарына айбарлы күш болудан қалған-ды. Әке, мен бүгін түс көрдім. Қандай түс көрдің қарағым? Бір ақ киімді, ақ сақалды дәу ата келіп, балам, өмірден бәрін таңдай аласың, бірақ мен саған екі таңдау айтамын деді. Сен? Сол ата маған тұрып, балам, сен сөз аласың ба, жоғалды сөз аласың ба деп сұрады. Мен сөз алам деп едім, дәл сол уақытта оянып кеттім. Ел аузында сақталған әңгімен қайында төлегі жастайынан сөз дарып, аруақ қонған деседі. Төле жастайынан ескіше оқып, сауатына шат, арабша, парсыша тарихи кітаптарды, аңыз хикаяларды көп оқиды. Бір жағынан қазақтың аңыз әңгіме, өлең жырларын, шежіре тарихтарын ел арасынан тыңдап, бұрын өткен шешен билер мен қандардың, әсіресе өзінің бабалары Жанту, Жарылғамыс билердің кесімді, тапқыр және өнегелі шешен сөздерін ойында сақтап өседі. Оның 15 жасында-ақ билік етіп, кесім айтқаны ел аузында. Төле бидің шешесі қайтыс болып, жыл толған соң әкесі Әлібек бәйбішесіне ас береді. 300-дің баласына 300 үй тігеді. Төле қарағым, ортадағы ақ боз үйде кісілердің қолына су құя ғой. Жарайды. Балам, ол жаңа ортақпыз. Асса әкең Әлібекке қалдырып қой. Таттақсыр. Балам, құлағымыз сізде. Таңның таң екенін кім білер? Сарғайып барып атпаса, күннің күн екенін кім білер? Қызарып барып батпаса, орданың орда екенін кім білер? Мен сияқты қызметші бала сүрініп құлап жатпаса, иттің ит екенін кім білер? Жығылып жатқан баланың тақымынан қаппаса. Бұл сөзім сізге өткен шығар, сүйегіңізге жеткен шығар. Сұраған сөз шекер ме, бей олжасыз кетер ме? Осы сөзім сізге олжа, түсінсеңіз жетер де. Әй, жаңағы бала кім өзі? Әлібек бидің баласы Төле ғой. Бүгіннен бастап билікті сол балаға беремін. Ендігі билеріңіз Төле болады. Бозбала кезінде-ақ ел жұртына пана болар көшбастар қасиет таныды. 1680 жылдары қазақ еліне тәуке
Хан болған кезеңде көшпелі өмірдің салдымен билер кеңес құрылып, ол бірлікті нығайтуда ықпалды қызмет атқарды. Қалыптасқан ұлттық дәстүр бойынша аға баласы ретінде Төле бидің билер кеңесіндегі басқа билерден орны бөлек болуы еш кезде соқтық емес еді. Алқалы жиында жасы кіші болса да, алдымен сөз бастап, ақырғы шешімді өз айтты. Кішкентай ауылда туып, бүкіл ұлы далаға даңқы шыққан адам, көсем болған адам. Мен таңғалатыным, сол кезде ырың-жырың көп болған заманда қазаққа ұлы жүзде төлеуіні берген, орта жүзде Қаздауыс Қазбек биді берген, кіші жүзде Әйтеке биді берген Алладан айналайын деймін. Әйтпегенде тағдырымыз не болар еді? Соғыслардың арқасында қазақтың басы бірікті. Ұлымды құл, қызымды күңетпеймін деп ұран салған елдің игі жақсылары Тәуке хан маңына тығыз топтаса басты. Тап осы кезде әділ билік айтумен әйгілі болған Төле Әлібекұлы, Қазбек Келдібекұлы және Әйтеке Бәйбекұлының кемеңгерлік даңқына дүйім жұрт, бай бағланы да сардар да би тақсыр деп кілт бет болған. Халықтың үш данасы қазақ елін бірлік пен ерлікке бастады. 1718 жылдары Тәуке хан қайтыс болған соң орталық билік әлсіреп, қазақтар бірнеше хандыққа бөлшектеніп кеткен. Ел басына қара бұлт үйірілген аласапыранды 1723 жылы қазақ жеріне жан жақтан үсті-үстіне жойқын шабуылдар жасал. Тағдырдың қазақ еліне берген өз сыйындай болған билер 300-дің батырларын ақылға шақырып, тарихтың тар жол тайғақ кешуінде бірлігінен айырылған елдің ажал құшары туралы ақиқатты сіңіріп, қазақты жұмылған жұдырықтай тұтас болуына қол жеткізді. Дүниетанымы, мақсат көздегені бір болғандықтан да, бұлар бір мәселемен айналысып, бірге жұмыс істеп, бір нәтижеге жетті. Қазақ хандығының ең бір классикалық шарықтау биігіне көтеріп кетті. Егер біз сондай Тәуке заманында сондай биікке көтерілмесек, экономикалық тұрғыдан, құқықтық тұрғыдан, саяси тұрғыдан, әлеуметтік тұрғыдан, онда біздің халқымыз 1723 жылғы Ақтабан шорында бар ғой, 26 жылға дейін созылған, осыған төтеп бере алмас еді. Біз анау жоңғардан жеңілгеніміз өзінен, соның боданы боп көтермедік, әлде мүлде жоқ боп көтермедік, қайтер едік. А жоқ, жаңағындай Тәукедей, Төледей, Қазбектей тұлғалар, Абылайдей тұлғалар қоғамның бәсекеге қабілеттілігін шыңдағандықтан да біз Ақтабан шұбырындыдан аман қалдық. Бұған дейін қазақтың шежірелі тарихында Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама 1723 жылдың еншісінде қайғы әріптермен жазылып қалғанды. Ботадай боздап, арлы-берлі жөңкілген елге тұтқа болар кім бар? Енді не істеу? Ұлт намысына ұран салар, ұлдарың қайда? 300-дің басын сол уақытта 3 би қосты. Хандар төр басы Төле бидің ұйғарымына басыйды. Орда басында 1000 қаралы құрылтай жиында Төле би сөз бастады. О, ағайын, көсіле шабар жерің бар, ту көтерген ерің бар, қол боларлық елің бар, атадан қалған жолың бар. Құлды құрсаң дұшпанда арылмайтын сорың бар. Кешегі Ақтабан шұбырында Алқакөл сұламадан қалған көкірек толы шерің бар. Сондықтан да қазағымның ағайынды үш баласы, қасиетті ордабасы, ұлы жиын ашып, ұлы дүбірге бел бумақшы. Бұғынып тұрар кез емес, буынып шығар күн туды. Хан тілейміз! Хан тілейміз! Хан тілейміз! Бір 1729 жылдары Әбілқайыр бастап қазақтың жау жүрек батырлары мен сарбаздары аңырақайда жоңғар әскеріне жойқын соққы берді. Бұл
ел мен жер азаттығы жолындағы алғашқы ес жинауы мен жеңісінің басы еді. Жоңғар хандығы ойсырай жеңіліп, жер бетінен бір жолата жойылып кететін тұңғиыққа сүңгіп бара жатты. Ар намыстың рухын көтерген Төле бидей дана кемеңгерден бата алған, жорыққа шыққан хандар мен батырлардың еңсесі биіктей түсті. Ал кесімді сөзімен асыл ойы қуат берген Төле бидің даңқы соншалықты жаңғырып шықса, енді көрші елдерде тікелей санасатын тұлға болып танылды. Төле бидің дерегі империялардың құжатында тұр. Қытай мен әйтек Ресейдің. Бұл империялар кездесе адаммен істес болған жоқ. Қытайдан келген делегациялар Төле бидімен сөйлескенін, Төле бидің қандай екенін, Төле бидің тапқырлығын, шешімінің жылдам қабылданатынын және ол шешімге бүкіл осы ұлы жүз ұйытын қалдырып кетті. Міне, империялардың тарапынан мойындалған тұлға ол біздің халқымыздың о бастан ақ бәсекеге қабілеттілігін көрсетіп отыр. Біз қазір бәсекеге қабілеттілік дегенді айтып отырмыз ғой. Соның үлгісі, өнегесі осы Төле билерден қалды. Егер Төле билер, Қазбек билер осындай бәсекеге қабілетті болмаса, біз жер бетінде мемлекет болып, халық болып сақталмай кетуіміз де мүмкін еді. Өйткені міне іргедегі Жоңғар Қытайдың қыспағынан жоқ болды ғой. Ал біздің бабалар, батыр бабалар, ғұлама бабалар біздің халық сақтап қалған өз алдына бізді осы күнге жетуге сара жол көрсетіп кетті. Кіші жүздің аға биі Әйтекенің Төледей әділ жанды көргенім жоқ, соңынан жайдан жай ергенім жоқ деп тебірену де тегін емес еді. Қазақтың аса білімдар зиялысы мәшһүр Жүсіп Көпейдің қазақта Төле биден асқан би жоқ, 300-ге үлгі айтқан Төле би қандай да даулы мәселені қорытындылаған соң одан кейін ешкім сөз өрбіт деген деп ой айтқан. Ұлы Түркістан қазақ қоғамында ақыл ойдың кені, елдіктің тайқазанындай қайнаған киелі орны болды. Билер кеңесі де Түркістанда туытыпты. Төле би сол тұста Қазбек, Әйтеке және басқа билермен бірге қазақ қоғамының Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы заңнамаларын қайта қарап, қоғамның жаңа жағдайына байланысты жаңалықтар қосу арқылы жүйеледі. Жеті жарғы заңның қолданылуы Төле бидей даналардың еңбек. Мәселен, ұрпақтан ұрпаққа кететін кек алу әдісін жойып, құн төлеу тәртібі секілді айнымас дала заңдарын алып келді. Төле би халқымыздың көрікті, білгір, ойланғыш билерінің бірі. Міне сондықтан да Төле би қазақ халқының тарихында мәңгі қалады. Мына заңдық процесте үлкен орын алатын ол жеті жарғы. Жеті жарғыны айтып ойлап келсек, бұл біздің қандарымыздың, билеріміздің, дана азаматтарымыздың ойы, ой өрісі, соның қорытындысы. Оны қорытындылаған Тәуке ханның кезінде басталады. Ол қорытындылау осы кезге дейін созылып келе жатыр. Өйткені тарихтың бәрін, олардың тарихының бәрін біз біліп болдық деп айту қиын. Әлі қолымызда жетпей, ой өрісімізде соған енді ғана жақындап келе жатқан кездер. Көшпелі өмірде жер дауы мен жесір дауы қашанда өткір болса, Төле би сөзде тура әрі өткір болды. Жаңыл ақын сол замандақ, әз Тәукенің тұсындақ, ел аузына іліндің, содан бері әділдікке жүгіндің, бір адамнан пара алмадың, атыңа дақ салмадың. Ардақтайды қалың қазақ баласы, бір адамның болған емес наласы деп жыр төккен екен. Ұлы бидің Абылай ханды құлын жасынан танып білуі, халқымыздың сол кездегі тағдырына қаншама септігі тигені, Ұлан байтақ ата мекенімізді өзімізге қайтарып алғанымыз қаһарлы қан қасына айбатты батырларды, ақылды шешендер мен билерді топтауы, ел ішінде әділдік орнауы бәрі Төле бидей дананың қазақ қоғамындағы тарихи орнын дәлелдейді. Мына баланың жатысы қалай өзі? Екі қол екі аяғымен дүниенің төрт бұрышын керіп жатыр ғой. Бұның жатысы тегін жатыс емес.
dünyanın tört burşun tügel bireyim deyip atır. Әлгі, әлгі үйден алған сыбағаны мынаған бер. Түгел жеп алса, үндемессің. Ал басқа бірдеңке қылса, маған айтарсың. Жарайды би, айтқаныңызды істейміз. Ей, сабалақ! Малдың бәрін жайып жіберіп, ұйықтап жатқаныңа жол болсын. Би атамның орнында болғанда, жоныңды тіліп тұрып, арқаңа тас басалар едім. Мә, мынау саған берген би атамның сыбағасы. Aleyküm selam. Kele koy, otur balam. Biata, ben sizin sıbağınızı alıp bir kuvam kaldım. Rahmet ata sizge. Sıbağamdı malışlarga bölüp beripsin. Mänisini tüsündürşü gene. Men yoktap jatkanda biri kulağım boldı, biri közüm boldı. Biri elmen sөйлесер тілім болды. Мен неге жалғыз болайын? Жөн балам, мен ойлағандай тегін жігіт емес екенсің. Сөзің салмақты. Сөзіңнің арғы жағында мән мен терең ой жатыр. Ел бастайтын көсем, сөз бастайтын шешен, қол бастайтын батыр болайын деп тұр екенсің. Қалидай нұрға толсын өңмен сөлің. Rüstem dastandayın aşkır bolıp, Karağım kayda varsan, bolsun jolun. Kalayık kızığındı körsün deymin, Janına sansız jasak yersin deymin. Sekildi seyit battal, batır targın, Kudayım, özür akım, bersin deymin. Әумин. Төлебидин төрөлүктөрү улут тагдырын чечүүдө да өз әсерин тийгизди. Эл арасында Төлө би айтты деген шешендік сөздер қазақтың сөз өнерінің үлгісі ретінде әспеттелді. Оны ел билеген Тәуке хан да, Жолбарыс хан да толық сезініп, ұлт көсеміне төр ұсынды. Төлө би көрші мемлекеттердің билеушілері арасында да аса беделді болды. Ақыл парасатын дос та дұшпан да мойындады. Төлө би сол замандағы тұс-тұстан Қоқан лоқы көрсетіп, қос бүйірден қапсырақ қуырған дұшпандарының пиғылына көз жеткізгеннен кейін түрлі саяси әрекеттерге барады. Төле бидің саясатымен қалмақ қонтайшысы Қалдан Серен де, Қоқан билеушісі Әбдікерім де санасып, көптеген уақыт елде тыныштық орнап, халық күш жиды. Өз ұлысына билік еткен Төле би Ресей мен Қазақ хандығы арасында қарым-қатынасты қалыптастыруға күш салды. 1749 жылы Орынбор губернаторы Неплюевке арнайы елшілік жіберіп, Ресейге қосылу ниетін білдіреді. Жоңғардың қонтайшысы Лама Доржы 1752 жылы оны кеңесі үшін хан сарайына шақырады. Абылай хан қалмақтарға тұтқынға түсіп қалғанда оны құтқарып алу үшін 90 адамнан тұратын қазақ елшілігін Қонтайшы Қалдан Сереннің ордасына бастап барады. Олар ұлы даланың мектебінен өткен. Олар ұлы даланың университетінен өткен. Олар ұлы даланың академиясынан өткен адамдар. Соның академиясын құрған адамдар. Мен кейде ойланам, әлемнің тарихын түгел білмегенменен шолып қарап, барын жоқты материалдарды көреміз ғой.
Sonda bizim Төле би сияқты, Қазбек би сияқты, Әйтеке би сияқтарды, адамдарды жарқында шамалымыз деп таба алмайсың. Бұл қазақтың кемеңгерлігінің, даналығының белгісі еді. Я Төле бидің халық алдындағы атағы абыройы хан сұлтандардан артық болды. Немесе атақты қазақ биі Төле биді Ташкентте ханнан бетер қадірлі деп Миллер, Левшин, Маковецкий, Баллюзек секілді шетел саяхатшылар мен тарихшылары ресми хаттарында жазып қалдырса, мәшһүр Жүсіп Көпей, Шоқан Уәлиханов, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Мұхамеджан Тынышбаев, Сәкен Сейфуллин, Қазанғап Байболұлы және басқа да зерттеушілер еңбегінде қазақ елін нығайтуға жоңғар қалмақ басқыншыларына қарсы күресті көрсеткен ерлігі аса үлкен. Сіңірген еңбегі бір төбе. Ақылдылығы мен әділдігі арқасында ел алдында зор беделге ие болған тұлға деп тануы тарихи әділдігі. Төле би деректері сондай Қытай жазбаларынан да табылды. Төле би Ташкентте билік жүргізіп отырып, Жетісудың қазақтың жер екеніне өзінің еңбегін сіңіріп қалды деп айтамыз. Ал Төле бидің туған өмірден озған жылына байланысты қазір Қытай деректері жаңа бір ақпараттар беруде. Бұрын Төле би 1663 жылы туып, 1756 жылы өмірден өтті деп келдік. Соңғы жылдар анықталған Қытай деректері Төле бидің 1758 жылы өмір сүріп жатқанын көрсетеді. 58 жылы Қытай делегациясын қабылдап, олармен Ташкентте кездесіп, келіссөздер жүргізіп, өзінің пайымын шешімін айтқан екен. Бұл да Төле биге байланысты біздің танымымызды кеңейткен бір дерек болды. Соңғы ізденістер, зерттеулер, Ахмет Тоқтабай, Мұхтар Қожа деген ғылым докторлары жүргізген зерттеулердің арқасында Төле би тұтынған заттар табылып жатыр. Төле би бабамыздың бүгінгі ұрпақтары аса қадірлеп қастерлейтін асыл мұрасы ретінде ол кісі ұстаған екен деген заттары біздің уақытқа жеткен. Төле бабамыздың өзінің отырған киіз үйінің маңдайшасы. Бұл енді осы жаңағы басқа жәдігерлермен бірге осы жерде сақталынып тұр. Бұл Құранын еш адам оқымады. Мамытбек Қалдыбаевта келіп жазып кеткен бұл Құранды. Момбекте келді бұған. Мынау енді жаңағы шекпенен бұзылып, сам тігілгенде жаңағы пәленбай жылқысы құрып кеткен бабаның дейді ғой енді оны. Шекпеннен қалғанның қалдығы бұл енді. Мынау біздің қарап отырған жәдігерлер қазақ десе Төле би, Төле би десе қазақ дейтін бабамыз Төле бидің тұтынған жәдігерлері. Бұл сақталып тұрған үй сол Төле бабамыздың ұлы Қожамжардан тараған Дауылбай, Дірдерпісәлі, Мұратәлі, Сүгірәлі, тағы басқа ұлдарынан тараған ұрпақтар бұлардың барлығы. Соның ішіндегі мынау Дауылбайдан тараған Балықбай, Балықбайдың ұлы Еркінбек деген өз қатарымыз бауырымыз болған. Міне сол соның шаңырағы мынау отырған Тәжікүл. Мен келінімін. Енем 72-сінде қайтыс болды. Сол кемпірден қалған мұра. Міне 51 жылдың ішіндегі енемнің маған табыс етіп кеткені осы. Қазақ қоғам үшін Төле бидің қасиеті адамдық ар-ұяттың тазалығынан тұратын ар ілімі, өсиеті туған халқымен бірге өмір сүру болып табылады. Ұлтымыздың арғы-бергі тарихында Төле бидей тұлғаның қоғамдық ой-санада берік орнығуы елдік рухтың жемісі. Тарихымыздың талмауыр тұсында өмір сүрген Төле би және оның замандастары Қаздауысты Қазбек би де, Әйтеке би де Иісі қазақ тарихында мемлекетті қалыптастырудағы зор қызметімен ғажап тұлғалар болып, ақылдың дариясындай болып қалары сөзсіз. Төле би 1756 жылы дүниеден өтіп, денесі кезінде өзі басқарған Ташкенттің Шайхан Тәуір зиратындағы Бабырдың нағаш атасы Жүніс ханның жанына қойылған. Басына айшықты күмбез орнатылған. Одан бергі 2,5 ғасырдан астам уақыт өтсе де, халық оны қасиет тұтып, қарлығаш би, әулие би деп, басына тәу өтіп, тағзым етеді. Бәрде ел жадында сақталған асыл сөздерден басталып, ата сөзі өмірде өз мәнін ешқашан жойған емес, жойылмайды. Мәуелі бәйтеректей тамыры терең,
жемісі мол қазақ елінің бүгінгі азат таңы мен өркен жайған бақытты өмірі ел кемеңгері Төле бидің өз заманында атадан ұл тусайғы, ата жолын қусайғы, басы біріккен іргелі ел етсем деген арманының қабыл болып орындалғанын көрсетеді. Алатаудай тұлғаның мәңгі өшпес, асқақ рухының алдында басы еміз. Оның асыл қасиетімен өсиеті өзінің туған халқымен мәңгі бірге жасай береді. Сарылып салы сергеткен жер, басы беске топрағын, тағзым жасамай өтпендер. Мына өлке, мына аймақ бұл маңда, құлшылық етем тұрғанға, құлшылық етем құмдарға, тағзым жасаймын.